Ал енді, құрметті ағайын, бұл мынау Қаракесек руы. Оның ішінде Қаракесектің ішіндегі Шеке тайпасы дейді. Елібай бар ғой? Бар, бар. Елібайдың баласы дейді. Елібайдың баласы Беркінбай. Бар. Беркінбайдың баласы Қазы дейді мынау. Қазы болған. Иә. Қазы деген аты. Қазы баласы. Беркінбайдың баласы Қазы. Иә, Беркінбайдың баласы. Иә, Беркінбай баласы, Қазы баласы. Туған жылы. Туған жылы көрінбейді. Астында плюспенен таңбаларың тұр. Қайтыс болған жылы жазылмаған. Ойбай, артында да бар екен ай. Қазы баласы, Қазы баласы Бекболат дейді. Қазының баласы Бекболат дейді. Уфат 4 жасында дейді. 1266 жылда. Осыған енді не қосасың ғой?